Креативті индустрия ел экономикасына қомақты қаржы әкеле алады, бірақ ол үшін сала мамандары бір алаңда тіркеліп жұмыс істеу керек. Жас продюсер Алмаз Жали осылай дейді. Стратегиялық бастамалар форумында ол креативті индустрияны Астана Хаб алаңында заңдастырып, резиденттердің саны мен саладағы ақша айналымын анықтауға шақырды. Ал мысал ретінде соңғы жылдары 10 миллиард доллардан астам салық түскен Кореяның креативті индустриясын атап өтті. Бірақ Кореяда 90-шы жылдардың соңы мен 2000-шы жылдардың басында өнер адамдарын салықтан бір мерзімге босатқан. Алмаз Жали бізде де осы әдісті қолданып, саладағы жұмысты жүйелендіруге шақырады. Налог төлемей жүрген көп операторлар бар, актерлар, тағы да басқа өте көп президенттер, солардың бәрін жинап, жарияласақ, біз сіздерді салықтан босатамыз, мысалы, 3 немесе 5 жылға. Олардың бәрі уже көлеңкеден шығып, біз бәрін бір неге бір хапқа жинаймыз, креативный хап, астана хаптың ішіндегі. И 5 жылдың ішінде қандай өзгерістер бар, қандай прирост бар, экономикаға қандай біз қаражат жинай аламыз 5 жылдан кейінгі. Қазір қалай болып жатыр? Ол IP-ны ашады, 78 миллионға дейін жеткен кезде екіншісін ашады, намасына, ағасына, сөйтіп мүлдем төлемейді. Миллиардқа дейін өссе де. Осыны доғар үшін біз осында креативті хапты апшақ, жігіттер осы 5 жыл төлемейсіңдер деп. Сол кезде олардың бәрі көлеңкеден шығады. Белгілі британдық экономист Джеймс Робинсон Қазақстан алдында тұрған негізгі проблемаларды және оларды шешу жолдарын атады. Қазақстанның мақсаты инклюзивті институттар мен гүлденген қоғам құру, бірақ басты проблема осы институттардың мүмкіндіктері дейді ол. Стратегиялық бастамалар форумында экономист дамыған елдердің қатарына қосылу үшін әкімшілік өзгерістердің маңыздылығын атап өтті. Қазақстандағы институттардың сапасы 60-шы орында, ал озық 30 елдің қатарына кіру үшін оларды осы 30-лықтың деңгейіне жеткізу керек. Сондықтан біріншіден әкімшілік реформалар маңызды, бірақ басым секторларды дұрыс белгілеу керек. Екіншіден экономикалық реформалардың маңызды екенін азаматтарға жеткізу керек. Реформалар техникалық түрде жүзеге асырылуы мүмкін, бірақ оларды әлеумет қабылдай ма? Ол басқа мәселе. Осы бағытта да жұмыс істеуге тура келеді. Қазақстан Еуразиялық даму банкіндегі ресейлік акцияның 4,2% сатып алуды жоспарлап отыр. Алдын ала болжам бойынша бұл бюджетке 25-30 миллиард теңге шығына келеді. Қазір тараптар сауданы талқылап, мәміленің пайдасын бағалауға кіріскен. Болжам бойынша жылына 7 миллиард теңге шығып тұрады. Біз қазір құжаттарға қол қойылғаннан кейін нақты төлем қанша уақыттан кейін жасалу керек және бюджетке қандай ауыртпалық түсіреді және оның жалпы бізге қаншалықты тиімді екенін талқылап жатырмыз, деді қаржы министрі Ерұлан Жамаубаев сенат отырысында. Мендегі ақпарат осымен аяқталды. Аман сау болыңыздар.